Қазір мен сіздерге бір нәрсе айтқым келіп тұр. Енді бұл ақталған емес, просто сіздер шындықты білсе екен деймін. Өткенде айтыпты, әр ұрысқан сайын маған кет деп айтады, анау мынау деген сияқты. Міне төбемде Құдай тұр ғой. Мен ешқашан кет деп айтпағам. Мен әйел басыммен мен өзім үйден заттарымды жинап кетіп қалу деген жоқ, мен олай тәрбиелемеген. Кейбір әйелдер бар ғой, енді көпке топырақ шашқым келмейді, просто заттарын алып кетіп қала салады. Мен ондай емеспін, мен наоборот кетпеймін, наоборот тұрып аламын мен. Ұрысқан кезде ол наоборот кетіп қалады. Мен әр ұрысқан кезде айтам, давай осы жерде шешіп тастаймыз. Одан кейін навсегда кетесің ба, или ашуымды басып кетесің ба, өзің білесің деп айтам. Бұл жолы ұрыс қаттыға кетіп қалды да, сосын мен айттым, кетсең кете бер дедім. Мен 2 бала шағаны алып өзім қалам дедім. Өзім асырай алам. Осыған не асырап келдім, и дальше асырай алам дедім. Просто сіздерге өтірік айтқанда менің ішім ашып кетті. Неге отбасындағы проблеманы, отбасындағы жағдайды сыртқа шығарып жатсың деп ойлайтын шығарсыздар. Бірақ мен осы жолы, осы айырылысқан кезде ойлағам. Болды, екеуміз 2 жаққа кетіп қаламыз, халық уже біраз уақыттардан кейін түсінеді екеуміз 2 жаққа кеткенімізді деп ойлағанмын. Бірақ енді мен туралы кішкене әңгімені бұрмалап айтып жатқаннан кейін, маған көп хейт кетіп қалғаннан кейін мен айтып жатырмын. Маған айтады да, не үшін ер адамға кет деп айтасың деп. Айтып тұрмын ғой, мен осыған дейін кет деп айтпағам. Енді осы жолы ұрысымыз қатты кетіп қалғаннан кейін мен кеткім келсе кете бер деп айттым. Мен бала шағамды өзім асырай аламын. Давайте әркім өзінің өмірін сүрсін. Нормально болып тұрған кезде осылай бет жыртыспай кетейік дедім. Бірақ енді бет жыртыспай дегенде уже бет жыртысып, уже біраз жерге барып тастадық. Содан кейін мен біреумен видео түсірсем, ол біреумен сөйлесіп жүр деген сөз емес. Блогер болғаннан кейін әртүрлі коллаборация жасайсың. Басқа блогерлермен коллаборация жасайтын. На будущее может жасайтын шығармын. Сіздер өйтіп жаман ойламаңыздар. Жүретін адам, кездесетін адам инстаграмға шығармай-ақ кездеседі. Мен ондай әрекет істеп жатқан жоқпын. Мен 2 бала шағам тұрған кезде, менің дәл қазіргі мақсатым 2 бала шағамды асырап, жағдайларын жасап, өзімде жағдайым жасап, только сондай ой. Мені біреумен жүріп жатыр, или кездесіп кетіпті, там видео түсіріп жатыр деп артымнан әңгіме айтудың қажеті жоқ. Кейбір адамдарға айтып жатыр, мен оқырмандарыма емес. Ал оқырмандарыма мені қолдап түсініп жатқандарыңызға көп рахмет. Енді сіздермен осылай бөліспегенде, кіммен бөлісем, маған просто көп хейт кетіп қалғаннан кейін мен осылай ақталып айтып жатырмын. Енді кейбір адамдар ойлайтын шығар, өзін ақтап алып жатыр деп. Мен ақтап алатын болсам, өзімді жертва қылып көрсеткім келсе, мен дәл қазір жылап, ойбай, бізде сондай жағдай болып жатыр деп ондай нәрсе істей аламын, бірақ мен ол нәрсені істемеймін. Өйткені мен уже жылап, эмоцияның бәрін сыртқа шығарып тастағам. Алдынан бері историяда жоқ болып кетіп, кеш шығып, сөйтіп жүрдім ғой. Сол кездерде уже настрой жасап, миымды дайындап, уже барлық нәрсе кеш екенін түсініп, уже болды менде. Енді мамам туралы айта кетейін. Мамаңмен тұрып жатсың ғой, ұрыс керіс жасап, ұялмайсың мамаң көзінше деп. Или болмаса кейбір адамдар, даже достарымнан естіп жатырмын да, бірге тұрып жатқанымызды әңгіме қылып айтады екен. Менің мамам бізге үй албасын деп көмектесуге келген. То есть мен мама болмаса да басқа бір няня шақырып, оған ақша төлеп, сөйтетін едім да, мамам маған үй алғанша көмектесем. Ешқандай маған ақшалардың керек емес. Айналаңдар, үй алыңдаршы деп тұрып келген адам негізі. Оны білмеймін енді кім қалай түсініп жатыр. Мамасын кіргізіп алды, онда тұрған ештеңке жоқ. Біздің даже ұрсып атқан кезде де мама вообще араласпайды. Маған қой деп айтқаннан басқа, міне, Құдай тұр ғой төбемде. Екеуміздің әңгімемізге, ұрыс керісімізге мүлдем араласпаған. Кеше маған бір әйел жазыпты, сен Хуржеттің арқасында адам болдың, Хуржеттің ақшасына бола тидің деп. Мен Хуржетке тұрмысқа шығатын кезде, Хуржет ондай бір бай дүние ондай болған жоқ. Біз не алсақ та бірге тауып, бірге ақша тауып, бірге дамып, бірге заттар алғанбыз. То есть біз бірге көтерілген адамдармыз деп айтқым келген сіздерге. Оны даже Хуржеттің өзінен сұрасаңыздар айтады. Мен міне смело айтып отырмын ғой, енді қалай бар, солай айтып отырмын. Ешқандай да өтіріксіз. Біз, күн ыстық деп андай киіп алғанбыз ғой. Кетсек тағы да жаңбыр жауып отыр ғой.
Мен сәдетке келдік в общем. Әжесін бөпес. Біз шәбді. Негізі мен хейт көтере алатын адаммын да. Адамдар, маған жазатын адамдар екі тарапқа бөлінеді. Менікі дұрыс емес дейтіндер бар, и мені қолдайтындар бар. Оған келісем. Соған қарай арамызда болып жатқан ұрыс-керістің екі тараптан да болатынын ұмытпаңыздар. Маған хейт жазатын адамдар жалғыз мен кінәлі деп ойлайтын адамдар да. Енді жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Бекерден бекер адам ажыраспайды. Оған бір емес бірнеше себептер бар деген сөз. Өйткені бірақ нәрсе болса, ол шешіп алатын нәрсе ғой, сөйлесіп отырып ше. Бірнеше проблемалар бар деген сияқты ғой. Енді алдынан бері инстаграмға айтып жүргенге еш нәрсені ашып айтпадық екі жақтан да, бірақ енді эмоциямызды көрсетіп қойып жатырмыз. Мен кеше айтқан болатынмын, жыныма тиетін болса барлығын шығарам деп. Бірақ кеше ойланып жаттым да түнімен ше. Ойбай, әпше не болды сізге? Дұрыс қой, енді адам бірінші өзін жақсы көру керек қой. Енді қысқа киетінде сезон болып тұр. Қазір күн ыстық, шорты киетін болып тұр енді. Білмеймін, шортыйды қысқа десеңіздер, енді бықыстып джинсы киіп, или болмаса қалың бір нәрсе киіп жүретін жағдай жоқ. Бала шағама да қарап үлгерем, өзіме де қарап үлгерем. Енді күндіз түні бала шағамның жанында отырып, дым істемей өйтіп отыра алмаймын. Өйткені мен ақша тауып, былай шығып жүріп қалған адам болғаннан кейін мұндай нәрсеге жоқпын енді, үйде отырғанға. Қайырлы күн, қалайсыздар? Жаңа кірпігімнен ұялып, историямды өшіріп тастағым, сосын қойшы деп сала бердім қайтадан. Кірпігімнің жартысы түсіп қалған ғой, прям жартысынан көбі түсіп қалған ғой, бүйтіп жоғары қарай қоя аласың ба. Бүгін қазір барып снять етем кірпігімді. Ау, аға, жайғастыңыз ғой сіз. Тұрыңыз. Тұр, жерде отырма. Емір екеуміз далада жүрміз. Бүгін ерте тұрдым, кеш ұйықтадым прям. Реально ғой. Бетін боямаса персонадан көп болған сияқты реально бетін. Иә. Так что сіздер ойламаңыздар, ботаның бетінде персона, анау фильтр деп. Өзінің реально беті осындай. Жаным, бүгін саған шашырек алып береміз. Мен бір палкаға тоймай, маған көп алу керек. Тамақ көп ішетініміз бар енді. Ал бүгін қыздар болып біз деген салауатты өмір салты болып жатырық. Мұнда деген Зухра, Ляззат, Маржан бар. Шымбұлаққа келдік. Алматыда тұрсақ та осыға бір 2-3 жылда бір рет келіп тұратынымыз бар. Ана болады ғой, ауылдан туысқандарың келеді ғой, соны апарасың ғой. Бүгін Дубайдан Ляззат келіп, Ляззатта барамыз. Осы аказда барып қалып жатырық қой.